24 кезе телеарнасында экономика жаңалықтары армысыздары. Германия канцлері Ангела Меркель, Ресей президенті Владимир Путинмен жеке кездесуінде Еуропалық одақтың шығыстағы көршілерімен ынтымақтастығы мәселесін талқыламақ. Нақтырақ айтқанда әңгіме барысында бұрын кеңес одағы құрамында болған, ал қазір Еуропалық одақ елдерімен шекаралас орналасқан мемлекеттер жайлы сөз болмақ. Ресей тарабы Еуропалық одақпен шығыс серіктестігіне мүшелікке қабылдану Ресейге қарсы бағытталған шара деп ойлайды, деп мәлімдеді канцлер. Украина Еуропалық одақпен қауымдастық туралы келісімге қол қоюға дайындықтан бас тартқаннан кейін Меркель осындай мәлімдеме жасады. Германия канцлерінің пайымдауынша, ресми Мәскеу Еуроодақтың шығысындағы көршілеріне саяси қысым көрсетіп отыр. Сондықтан Меркель Еуроодақты және Германияны осы мәселе бойынша ресеймен интенсивтік сұхбат жүргізуге шақырады. Канцлердің айтуынша, Украинаның қауымдастық туралы келісімге қол қоюдан бас тартуы үстіміздегі аптада Вильнюсте өтетін шығыс серіктестігі саммитінің күн тәртібіне өзгеріс енгізеді. Аргентина билігі сән салтанатқа салынатын салық көлемін 50%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Ел басшыларының пайымдауынша бұл санатқа қымбат автокөліктер, қуатты мотоциклдер сонымен қатар серуендеуге арналған су көліктері мен ұшақтар енеді. Аргентина конгресі тиісті заң жобасын талқылауға кірісті. Құжатта көрсетілгенде негізінен бағасы қымбат заттар сатып алынғанда салық салу қарастырылған. Мысалы, салықсыз өз бағасы 170 000 аргентина песосы немесе 28 000 долларға бағаланған көліктерге жоғары салық салынады. Ал мотоциклдер үшін шекті баға 3700 доллар көлемінде белгіленген. Егер сатып алынған мотоцикл құны бұл сомадан асса, онда ол молшылық санатына жатқызылады. Айта кетсек, өткен аптада Аргентина үкіметінде ауыс-түйістер болды. Елдің жаңа премьер-министрі орындағына Чако провинциясының губернаторы Хорке Капитанич жайғасты. Ал Ресейдің мемлекеттік думасының қарауына энергетикалық деп аталатын сусындарды кәмелет жасына толмағандарға сатуға тыйым салуды көздейтін заң жобасы енгізілді. Заң жобасы жеткіншектерге алкогольсіз ішімдіктерді сатуға шектеу қоюды ғана көздемейді. Құжатта мұндай сусындарды балалар мекемесі, білім ордалары және медициналық ұйымдарға таяу маңда сатуға да тыйым салынған. Сонымен қатар жобада энергетикалық сусындар сатылуы ықтимал ыдыс көлемі де ұмыт қалмаған, яғни ол 0,135 болу керек. Құжатта талқылауға ұсынған Единая Россия партиясының мүшесі депутат Виктор Звагельский, Сербский атындағы мемлекеттік әлеуметтік және психиатриялық ғылыми орталығының деректеріне сүйене отырып, энергетикалық сусындарды жиі пайдалану жасөспірімдерді бірте-бірте психиатриялық ауруларға ұрындыратынын мәлімдеді. Енді отандық бағалы қағаздар нарығына үңіліп көрелік. Қазақстан қор биржасында өткен сауда-саттық нәтижесі мынадай. Тағы да бағалы қағаздар туралы. Акцияларын бастапқы орналастыру қарсаңында Америкалық Крайслер автомобиль алыбы орташа есеппен 10-11 миллиард долларға бағаланып отыр. IPO ұйымдастырумен айналысатын инвестициялық банктер автоөндірісті алдын ала 10 мен 16 миллиард доллар аралығында бағалауда. Дегенмен орташа баға 10-11 миллиард доллар деңгейінде ауытқуда. Әзірге Крайслердің нақты бағасы анықталған жоқ. Лента.ру порталы хабарлағандай, қаржыгерлердің пікірі бойынша Крайслер қараша айында IPO өткізген Twitter әлеуметтік желісінен арзан болып тұр. Атап өтетін болсақ, акцияны орналастыру барысында микроблоктар сервисі 14 миллиард долларға бағаланған. Ал Крайслердің биржаға шығарылатын күні әзірге жарияланбай отыр. Boeing компаниясы ұшақтарының қозғалтқыштарына мұздап қалу қаупі төніп тұр. Әуе құрылышылар ұшқыштарға мұзарты бар найзағайлы аумақтарды айналып өтуге кеңес береді. Әңгіме тек General Electric Jinx қозғалтқышы орнатылған лайнерлерге қатысты болып отыр. Тағдыр тәлкегімен талай рет сәтсіздікке тап болған Dreamliner дәл осындай қозғалтқыштарды пайдаланады. Қозғалтқышынан ақау табылған тағы бір ұшақ Boeing 747. Жалпы бүгінгі таңда қауіпті қозғалтқыштар United Airlines, Japan Airlines, Lufthansa және Air India компанияларының ұшақтарында орнатылған. Әдеттегідей бағдарлама соңында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі бүгінге белгілеген валюта бағамдарын ұсынамыз. Экономика әлеміндегі басты жаңалықтар осындай. Бастаған ісіңізге береке тілейміз. Эфирде қайта жүздескенше.